Қайырлы күн. Бүгін математика пәнінен 8-ші сабақты қарастырамыз. Көп таңбалы сандармен есептеулер орындап тексереміз. Бірінші есепке назар аударайық. Уақытты белгілеп, есептеп, және бір-бірімізді тексереміз. Қалай тексергенімізді түсіндіреміз. Келесі екінші есепке назар аударайық. Бір бағанды таңдап, жазбаша есептеп, және есептегенімізді тексереміз. Келесі екінші есептің әсіне назар аударайық. Есепке сызба сызып, есептің шешуін өрнек түрінде жазып көрсетеміз. Арман 15450 метр қашықтықта орналасқан көрші ауылға бару үшін жолға шықты. Ол 3050 метр жолды атпен және 10500 метр жолды велосипедпен жүріп өтті. Қалған жолды жаяу жүрді. Арман қанша метр жолды жаяу жүрді? Жауапты километрмен және метрмен өрнекте. Енді осы есептің сызбасына назар аударайық. Екі ауылдың арасы 15450 метр екен. Атпен 3050 метр жолды жүріпті, ал велосипедпен 10500 метр жерді жүріпті. Ал қалған жолды жаяу жүріпті. Арман қанша метр жолды жаяу жүргенін табамыз. Ол үшін атпен жүрген 3050 метрге велосипедпен жүрген 10500 метрді қосып алып, барлық екі ауылдың арақашықтығынан 15450 метрден азайтамыз. Сонда 1900 метр, яғни 1 километр 900 метр. Арман 1 километр 900 метр жерді жаяу жүрген екен. Келесі үшінші есепке назар аударайық. Есепті шығар, кері есеп құрастыр және шығар. Күзде көкөністер қоймасына 900 мың килограмм сәбіз әкелінді. Бірінші күні 320.500 килограмм, ал екінші күні 460.150 килограмм. Ал қалғаны үшінші күні әкелінді. Үшінші күні неше килограмм сәбіз әкелінді? Жауапты тонна және килограмммен өрнекте. Алдымен осы есептің шартын құрып аламыз. 3 күнде барлығы 900 мың килограмм сәбіз әкелінген екен. Бірінші күні 320.500 килограмм сәбіз әкелініпті белгілі. Екінші күні 460.150 килограмм сәбіз әкелініпті белгілі. Ал үшінші күні әкелінген сәбіз белгісіз. Яғни біз үшінші күні әкелінген сәбізді табамыз. Ол үшін бірінші күні әкелінген 320.500 килограмм сәбізге екінші күні әкелінген 460.150 килограмм сәбізді қосып аламыз. Сонда 780.650 килограмм сәбіз екі күнде әкелінген екен. Енді барлық әкелінген 900 мың килограмм сәбізден 780.650 килограммды азайтамыз. Сонда 119.350 килограмм сәбіз әкелінген екен. 119.350 килограммда тоннаға және килограммға айландырсақ, 119 тонна 350 килограмм. Яғни үшінші күні 119 тонна 350 килограмм сәбіз әкелінген екен. Келесі төртінші есепке назар аударайық. Есептерді салыстырамыз. Келесі бесінші есепке назар аударайық. Сандармен ойын ойна. Өрнектерді дәптеріңе баған түрінде жаз және есепте. 2, 5, 7, 4, 1 цифрларынан ең үлкен және ең кіші 5 таңбалы сан жаз. Олардың айырмасын тап. Айырманың цифрларынан ең кіші және ең үлкен сандар құрастыр. Тағы да айырмасын тап. Амалдар тізбегін осылай 3 рет қайтала. Келесі алтыншы есепке назар аударайық. Жазбаша есептеп және тексеріп шығамыз. Келесі жетінші есепке назар аударайық. Сандарды жаз дейді. Мыңдар класының 45 бірлігі және 125 бірлік. Яғни бұл санымыз 45125 болады. Келесі миллиондар класының 137 бірлігі және мыңдар класының 200 бірлігі. Яғни бұл санымыз 137.200.000 болады. Келесі мыңдар класының 20 бірлігі мен 350 бірлік. Яғни бұл санымыз 20.350 болады.
Келесі 8-ші есепке назар аударайық. Есептердің шешуін өрнек түрінде жазып шығар. Бір ауылдың 18 жасқа дейінгі тұрғындарының саны 900 адам. Ал екінші ауылдың 18 жасқа дейінгі тұрғындары осы мөлшердің 3-тен 1 бөлігін құрайды. Екі ауылда 18 жасқа толмаған қанша адам тұрады? Ол үшін 900-ді 3-ке бөліп, екінші ауылда тұратын 18 жасқа дейінгі тұрғындар тауып аламыз. Екінші ауылда тұратын 18 жасқа дейінгі тұрғындар 300 екен. Енді екі ауылда барлық қанша адам тұратын табу үшін 900-ге 300-ді қосамыз, 1200. Яғни екі ауылда 18 жасқа толмаған 1200 адам тұрады екен. Енді осы есептің әсіне назар аударайық. Жолаушының 9800 теңгесі болды. Ол 4200 теңгеге пойызға және 500 теңгеге автобусқа билет сатып алды. Жолаушының қанша теңгесі қалды? Ол үшін жолаушының пойызға алған 4200 теңге ақшасына автобусқа жұмсаған 500 теңгесін қосып аламыз. 4700 теңге болады. Одан кейін барлық ақшасы 9800-ден 4700-ді азайтамыз. Сонда 5100 болады. Яғни жолаушының 5100 теңгесі қалған екен. Келесі осы 8-ші есептің бізіне назар аударайық. Жолаушының 9800 теңгесі болды. Ол 4200 теңгеге Алматыға дейін және дәл сонша бағаға кері қайтатын билет сатып алды. Оның қанша теңгесі қалды? Ол үшін Алматыға дейінгі билеттің бағасы 4200 теңгеге, кері қайтатын билеттің ақшасы сонша бағаны, яғни 4200 теңгені қосамыз. Сонда 8400 теңге болады. Одан кейін бастапқы жолаушының 9800 теңгесінен 8400 теңгені азайтамыз. Сонда 1400 теңге болады. Яғни жолаушының 1400 теңгесі қалған екен. Келесі 9-ші есепке назар аударамыз, теңдеулерді шешеміз. Келесі 10-ші есепке назар аударайық, есепті шығар. 3 құрбы балауса, Айман және Толқын орманға жидек теруге барды. Олар жидекті себет, шелек, қорапқа терді. Айманның себетке де, қорапқа да, ал балаусаның қорапқа термегені белгілі. Қыздардың әрқайсысы жидекті қандай ыдысқа терді? Айман себетке де, қорапқа да термесе, демек Айман шелекке терді. Ал балауса қорапқа термесе, онда балауса себетке терді. Ал Толқын қорапқа терді. Келесі 11-ші есепке назар аударайық. Баған түрінде есепте, есептеулерді калькулятормен тексер. Достар, бүгінгі сабағымыз ұнаса, осы каналға тіркеліп, лайк басып, пікір білдіріп кетуді ұмытпаңыздар. Сонда келесі сабақтың тапсырмалары жауаптармен сіздерге көрініп тұратын болады.